Келесі есебіміз 5-ші есеп S&P-дің статистика дейді. Қарап көрейік. Статистика. Так, 15% сложность. Бізге беріледі дейді. Басындағы берілетін сан және сандар дейді. Yes, no дейді. Так, не дейді? Хорошо, значит. Мына жерде оқыған кезде мынаны ескеру керек, мысалы, бүйтіп қойыпты именно. Нечетным днем. То есть, күндер тізбек береді и күндер тізбек берілген кезде, ода, яғни, тақ сандар кезде, тақ сандар күндер кезде 3 алады, ал жұп сандар күндері 4 алады екен. Сондықтан бұл соңында орта есеппен. Так, яғни, қайсысы көп болса, соны шығады. Яғни, қарап отырсаңыз, мысалы, мына жерде 5 күн берілген екен, 4-16. Енді осы жерде тақ күндер көп болса, оларды бөлек жазу керек та, және нері тақ күндерді мына жаққа бөлек күн. Егер осы жерде жұп күндері көбірек болатын болса, онда yes деп, егер де тақ күндері көбірек болса, онда no деген жауап шығарады. Жақсы шығарып көрейік осыны. Мен бұл жолы онлайн компиляторда емес, енді кәдімгі өзіме орнатылған нені шығара Python-да жазам. Так, тілін ай масштабын көрейін. 29. Былай істесем көріне ма сіздерге де? Көрінбей ма? Так, бізге беріледі. Егер мен негізі былай істеуге болады, input сондай-сондай деп. Int деп. Бірінші қарапайым жол, қарапайым программистердің шығар жолымен шығарайын, яғни. Одан кейін A деген біз бірде қандай да бір лист беріледі. Лист, онымен map арқылы. Map, оның ішінде дереу integer қылып қарастыра берейін. Input split пробел арқылы. Жалпы мына жерде негізі end керек дейміз, жалпы жай input деп жазсам, бұны кейін қолданбаймын деп бәрібір. Так, енді келет, yes, no. Бұларды мен қарап отсаңыздар, екеуін бөліп жазады. Мен сразу жаза алатын едім, былай келесіде. Бірақ менің жағдайымда бәрін алып болғаннан кейін барып, yes, no. Ол сол үшін мен маған екі түрлі массив керек. Яғни тақ күндер, мен ол бұны былай сен, тақ күндер. Тақ күндер деме. Б дегеніміз бұл тақ күндердікі. Және С деген бұл жұп күндеріміз бола берсін. Енді осыдан бізге не керек? Бірге бізге цикл керек. Циклды A-дің А-ның өзін ала береді, оны былай істеу керек. Берде әрбір I деген индекс емес, I деген A массивінің элементтері. Мысалы, мен осы жерге дейін көрсетіп қоясын, жалпы қалай екен. Оқыдым ма, оқымадым ма сіздер үшін. Бұны енді жіберген кезде қолданбаймын бұл. Так, енді сразу if i-ымыз 2-ге бөлінетін болса деп жазайық сразу. Так, процент i бөлеміз 2-ге кең бұл жұп күндері 0 болған кезде, егер жұп күндері болатын болса, онда біз b деген, яғни b деген бізде жұп күндер. Append арқылы элементті жазамыз. Else c дегенге жазамыз. Айдың элементін жазамыз, қосамыз. Кейін, яғни осылардан жазып шығамыз. Енді принтке шығарамыз. Принтке мен ал жақындаған үйреткенім, мынау бірінші жұп күндері ма? Жоқ, тақ күндері. Одан кейін жұп күндерін берлейміз. Одан кейін yes no. Бұл жерде yes no-ды мен жай ғана ұзындықтарын салыстыра салам. If len b үлкен, үлкен b бізде жұп қой. Len c үлкен болса,
тең дейміз, яғни үлкен болса, онда бірақ бұл жер, ладно, көрейік. Онда бізге print yes шығады. Үлкен әріппен қараңыздар, үлкен әріп. Кішкентай әріп болса, ол сіздің программаңыз дұрыс болғанымен accept болмайды. Else print no worms. Бұны сақтайық. Мысалы, бұл не? 5-ші есеп бізде. SMP5. Енді осыны запусти дедік. Запусти бізге айтады на мәндерін. Осыны толықта көше басылайық. Есі бірінші жағдай, бірінші тесттен тұрын. Яғни 19.31 есі шықты, екінші тест қарап көрек. Ол үшін тағы да запусти етеміз. Яғни ол жерге. Так. А, төмендей. Яғни екінші тестіміздің жауабында 0 шығады. Вроде менің шығаруым бойынша дұрыс сияқты. Енді осыны толық көшіріп алып Ctrl-V. Мына жерде Python, кеттік тексеріп көрейік. Оранғансар дейді. Жарайды, біз бір жерден қателесіп тұрмыз. Қарап көрейік 5-ші есепті. Яғни бұлардың қара бұлардық мен бенкі дұрыс болмады. 4. Қазір қайталап тексереміз. Қате себебі мен айттым ғой, мынаны мен өзім үшін деп, сөйтсем бұны мен удалить етпеппін. Мына жерде print деген керек емес, мына print керек емес бізге. Ctrl-A, Ctrl-C, және Ctrl-V. Wrong бес. Так, бір жағдайды қарамай тұрмыз. Мүмкін тең деген барша жағдай. Тең деген жағдай болу мүмкін. Так, если четверг меньше, чем тройк. Яғни бұл жерде тең деп те болуы мүмкін ғой. Тең болған кезде 4-ке шығады деген сөз. Так, мені қарасаңыздар, accepted дейді. Егер есепті дұрыс оқысаңыздар, ол жерде 3 болмау керек деген сөз, 3 аз болу керек. Яғни бұл жерде тең дегенде үлкен не тең болу керек. Сол кезде accept, сол кезде дұрыс жауап шығады.